Диананың денесіне 24 пышақ жарақаты салынғанын анықтады. Бірақ көп нәрсені жасырды. Ол қара пакетке оралып, скотчпен байланған күйде болған. Бізде Шымкентте бәрі ақшамен ғой. Марқұмның анасы істің басынан бастап дұрыс қаралмағанын айтып, әділдік талап етуде. Сонда заң қайда кетті осының бәрі? Сот айыпталушыға 7,5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Мен үшін баланы өлім жазасына берсе деп. «26 жастағы Диана Оңғарбаеваға қатысты кісі өлтіру ісі бойынша үкім 2025 жылғы 4 желтоқсанда Шымкент қаласының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында шықты. Сот айыпталушыға 7,5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Бұл кәмелетке толмағандар үшін заңдастырылған ең жоғары жаза. Алайда марқұмның туыстары мен қоғам бұл шешіммен келіспей, үкімді тым жеңіл деп санап, апелляция талап етіп отыр. Естеріңізге салсақ, 2025 жылдың 21 шілдесінде Шымкентте 26 жастағы Диана Оңғарбаева үйінен шығып, қайта оралмады. Ол 2 баланың анасы еді. Сол күні Диана Телеграм желісіндегі Работа Шымкент тобынан қосымша жұмысқа хабарландыруды көреді. Оны үй жинастыруға шақырады. Бірақ сол сәттен бастап Диана байланысқа шықпады. Туыстары бірден алаңдап іздей бастайды. Отбасының айтуынша, бастапқыда қыздың жоғалуы полиция қызметкерлері аса маңызды деп қабылданбаған. Диананы 10 күн бойы іздеді. Ақыры оның денесін полиция емес, қоқыс шығаратын коммуналдық қызмет жұмысшылары қоқыс контейнерінде табады. Ол қара пакетке оралып, скотчпен байланған күйде болған. Сот медициналық сараптама Диананың денесіне 24 пышақ жарақаты салынғанын анықтады. Өлімі зорлықпен болған. Қызды екі жерінен кеңірдегінен кескен, машина сүртетін тряпкамен тамағына тығып тастаған кеңірдегіне. Ол аз болса 24 жерінен пышақтаған, өлтіріп жатқызып қойып, ойыншық құсатып пышақты тығып отырған, оны азаптап, өлтіріп, зорлап, мусор пакетке салып, оның сыртынан скотчтап орап, о байқұс 9 күн, 10 күн дегенде табылып тұр. 10 күнде табылып тұр. Құрт жеп қойған. Тергеу барысында белгілі болғандай, жұмыс туралы хабарландыруды 10-шы сыныпта оқитын жасөспірім жарияланған. Ол хабарламаны өзінің анасының телефоны арқылы жіберген. Диананы шақырған үй оған тиесілі болмаған. Жасөспірім сол үйде құрылыс жұмысында істеп, ғимаратқа кіріп шығуға мүмкіндігі болған. Сотта айыпталушы кінәні мойындап, түсініктеме берген. Оның айтуынша, ол қылмысты алдын ала жоспарлаған және нақты бір адамды таңдамаған. Қай қыз келсе де, оған бәрі бір болған. Үй жинауға тазалықшы керек деп шақырған күндік жұмыс. Соған бұл қыз сол адреске барған, сөйтсе ол бала оны алдын ала жоспарлаған болып тұр ғой. Жігіт айтқан екен, үй тазалап болғаннан кейін ақшаны мамам салады, мамам хабарласып, мамамды күтіп отырмын деп қызды жібермей ұстап отырған екен. Әпкем Диана жаңа мамасына өзінің телефонымен хабарласқан кезде, жаңағы енді сөйлес бастаған кезде жігіт жаңа пышақтап үлгерген. Диананың қарсыласқанын айтып, содан кейін пышақ жарақаттарын салғанын мәлімдеді. Алған жарақаттарынан кейін қыз көз жұмған. Осыдан кейін Диананың телефонынан оның танысына хабарлама жіберілген. Онда 3000 теңгені жіберуді сұрап, нақты бір телефон номері көрсетілген. Диананың телефонмен түнгі 1:45-те бала жазған подружкасына, құрбысына. 3700 теңге осы нөмірге салып жіберші деп, бала өзінің нөмірін жазған. Жаңа квартирада тұрған құрбысына жазған ба бірге? Басқа құрбысына ма? Неге мешітке бірге баратын құрбысына жазған. Содан? Ол күйеуіне жіберген ғой. Дианаға ақша жіберейін десем, телефоны звонок бармайды деп. Сөйтіп сол нөмірмен бірге қосып күйеу балаға жіберген. Ал күйеу баламен екінші қызым екеу звондаған балаға. Бала айтқан, мен Диана деген қыз танымаймын. Мен оқушы балама звондай бермеңдер деген. Сөйткенде екеуінде нөмірін черныйға тығып тастаған. Мен танымаймын деп. Ол кезде уже ол өлтіріп қойған уже. Өлтіріп мусорға апарып тастаған. Өлтіріп одан қалмай ол төсек қатынаста болған зорлаған оны тағы да. Майтты қорлап.
Дәл осы ақша аударымы тергеу үшін негізгі айғақтардың біріне айналды. Себебі көрсетілген нөмір айыпталушыға тиесілі болды. Тергеу нұсқасы бойынша кейін жасөспірім дүкенге барып қоқыс пакеттері мен скотч сатып алған. Денені орап, түнде қоқыс жәшігіне барып тастаған. Көп ұзамай ол ұсталды. Тергеу кезінде айыптаушы кінәсін толықтай мойындап, қызды өлтіргеннен кейін оның денесін зорлағанын да айтқан. Алайда кейінірек өз сөзінен бас тартып, түсініктемені қысыммен бергенін туралы мәлімдеді. Екі көзі кіріп ақып кеткен, жағы қисайып, басы жабысып қалған. Мынандай жерін кесіп тастаған, мойын кеңірдегін, желке жағына тыққан пышақ, екі бүйрек жағына, қолына, аяғына пышақ тыққан. Бірақ көп нәрсені жасырды. Кім жасырды? Милициялар, оперлер жасырды. Олар не себепті жасыруы мүмкін, қалай Өйткені ойлайсыз? бағаның бір туысқандары Шымкентте ДБД-да істейді дейді. Сол себептен жасырып отыр ғой олар. Ол ақпаратты сіз қайдан естідіңіз? Таныстары істейтін. Таныстардан естідік, сол жақта істейді бір туысқандар деп. Сот оны кінәлі деп танып, 7 жыл 6 ай бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Бұл шешім марқұмның туыстары мен қоғамның қатты наразылығын тудырды. Диананың жақындары үкімді әділетсіз және қылмыстың ауырлығына сай емес деп есептейді. Прокурор да, сот та, баланың адвокаты да баланың сөзін сөйлейді. Өйткені олар ақша алып қойған. Бізде Шымкентте бәрі ақшамен ғой. Ертең олар кепіл бере ме, ол бала 24-ге толғанда шығады ол бала. Қайтып оны істемейді дегенге кім кепіл береді? Сонда 16-ға 18-ге толмаған бала деп естіп кешірім бере ма? Сонда заң қайда кетті осының бәрі? Марқұмның анасы істің басынан бастап дұрыс қаралмағанын айтып, әділдік талап етуде. Іздеп жатырмыз деген болды. Іздеп жатырмыз. Қайда барады десіңдер? Ашуланып бір үйде отырған жар подружкасының үйінде деген. Полиция айтқан ба? Полиция айтқан, иә. Ондайлар көп болады, сөйтіп кетіп қалады да, подружкалерінің үйінен табылады деп. Полициялар іздеген жоқ. Вообще іздегенде, может, мұндай болмайтын бет-бетіп құртап, ісініп. Ондай болмайтын еді. Хотя түрі болса да көрінетін еді, ода түрін көремайсың, танымайсың да даже. Қазір отбасы үкімді қайта қарау үшін апелляция беруге дайындалып жатыр. Артында 2 кішкентай баласы жетім қалған жас ананың қатыгез өлімі қоғамда үлкен сұрақ тудырды. 7,5 жыл жаза. Жеткілікті ме? Енді бұл мәселеге апелляциялық сот баға бермек. Мен жоғарыда отырған сол кісілерге айтарым. Осыны әділ шешім шығарса деймін. Сіз үшін әділ шешім қандай? Мен үшін баланың өлім жазасына берсе деймін. Или мәңгілік соттаса деймін. Бұл қайғылы істің қалай аяқталғанын білгіңіз келсе, біздің арнаға жазылып, жаңалықтарды бақылап отырыңыздар.